Бәрі сәлем достар. Бүгін сіздермен бірге мен Шаки KZ арнасы. Достар, бүгін біздер бір блоктағы үшінші бөлімін жалғастыратын боламыз, достар. Кеттік видеоға. Бүгін міне сол көріп тұрғандарыңыздай алдында еккен бір ағаштың екінші өсті. Енді бірінші өсті, екінші енді өседі. Короче, мен сондықтарым иә. Ешқандай зат, ешқандай не қозғалмаған, көріп тұрсыздар. Ана қазір достар мен мына өзіме ведро жасап алуым керек, ана жерден суды алып алуым керек. А менде су бар екен ғой. Мына кетіріп тастасақ болады бұнда да. Қазір мына жерден мынада шығып кетіп жатыр, мынау не екенін білмеймін. Енді қазір үшінші уровеньге, үшінші уровеньдеміз, төртінші уровеньге кетуіміз керек. Ё-моё, бізде модтар шығып бастап кеткен ғой, достар. Отыр, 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 қошан, қошан. Ё-моё. Уже бізде достар модтар шығып бастап кеткен ғой, ё-моё. Мына қара достар, редстоун шығып жатыр. Жарғана шығып кетті, ё-моё. Кетіңдер барай. Еба, достар, ана үш кетіп қалды. Достар, енді менде қазір бір зор идея болып тұр ше. Это коллэшн болып тұр, короче, мен жақтан. Мына заттарды қарап алайын, ка. Алып алайын. Мына жақта жоқ ештеңе де басқа. Инвентарымда ше. Инвентарымда тек 11 ғана иә осының иә. Енді мынаны қойып, достар, бүйтеміз, короче, верстакқа барамыз да. 3-тен 44 ағашты үйіп аламыз. 46 ағаш, короче. Бүйтеміз да енді кеттік, достар. Мына жерден бастап саламыз ғой, короче. Бәрін салу керек енді, асықпай, өйстіп әдемілеп отырып. Или ше бір новичоктар, нубтар ұқсамай, короче, бүйтіп салайық та кәдімгідей. Өзіміздің стильмен ше, тез-тез бүйтіп, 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 бүйтеміз да. Мына жақтан кіріп, мешітке біреу, мешітке біреу, мешітке біреу қойып тастаймыз. Мына біреуін достар, не заттар екенін қойып жіберейін. Не заттар екенін білмеймін енді. Блин, толып кеткен ғой, короче. Блин деп па, білмеймін, короче, толып кеткен ғой. Бүйттен сындырып алу керек та бізге. Толтырмайшы, маған ағаш керек болады да достар. Ештеңке блоктар шығып бастап кетпесе әйтеуір. Е-мое. Өлдім де қалдым, е-мое. Ешек бастап кетіп жатыр. Мен, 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 мен. А, да, да, понятно, понятно, достар, ана жерден не шығып кетті ғой, лава шығып кетті, короче. Не істедің ба? Блин, секір, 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 секір. Мекке қалып кеттім. Шеше. Ё-моё, достар, қуып жатыр мені асқа ше. Астыма бірден блок қойып жіберейін бе или? Бірақ блок қойып үлгеріп тұрған жоқпын ғой. Мына міне шықтым. Қаншықтың ғой сен, кетші бар. Менде бәрі лавада бар, достар, керек емес бәрі маған. Бәрі оған, достар, уайымдамай қойыңыздар, менде лава бар. Мынаны еще қоя салайық. Сындырып алайын. Ё-моё, достар, алмаз! Е-мое, уи, уи, алмаз шықты, достар, бірінші алмазымыз. Риск аламыз да ше, короче. Риск аламыз да. Мына бір жерге бір сундук жасайын ба, или ол сундуктарым жетеді да. Мына жеріне кітте сундуктың ішіне сала салайын алмазды мешітке. О, достар, бізде алмаз пайда болды. О, не берді? Вот, нормальный заттар берді, нормальный заттар берді. Алтын бар екен ішінде, если че. Инвентарым толып кеткен, короче. Тазалау керек инвентарды. Бочканың өзі алмайды. Мынаның бәрін осы жаққа лақтыру керек қой. Жалдылап былай кәдімгі өзім неме лақтыра берейінші. Қазір. Достар, короче, міне тазартып тастадым. Енді инвентарымды. О, міне екінші ағаш та өсті. Зор, зор, достар, екінші ағаш та өсті. Мына ішінде әлі қанша зат бар да, осының бәрін алып алу керек. Мыналар өліп жатыр. Не болды сендерге? Кім өлтірді сендерді? Не болды мынау? Өліп қалғандай. Бәрін алып алайын. Бұяққа алып. Болды, осы тұра берсін бұлар. Үш жақта сумкпен толып кетті бізде. Как раз қолымда железный. Железный не бар. Бүйтіп отырамыз да. Деген сайын екі ұрамыз. Келіп бүйтіп. Ол достар. Өлді де қалды екеуі де. Железо шықты. Қара железолар шығады достар маған да. Қарасаңыздар, мында кристалл шығады. Су шықты. Суды бүйте салайын десем болмайды да. Еба, уж толып қалған инвентарым, еба. Су керек емес та достар маған. Міне кристалл шықты, редстоун шықты. Бірден екі зомби бере салған ба? Бағала мен екеуін барып кетші. Өз кей осыны өлтіріп те беремін. Сындырып араға астыра берейін я. Давай, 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 давай. Енді қазір мыналарды жаңа қойып жатқан доскаларымды араға астырып қоя беремін. Істеп жүрейін. Маған түскісі келіп мынау. Пішінде қылып алып. Маған қарай келе жатқан жоқ болып кетті ғой. Маған тисе ма или мыналар тиіспей ма? Опа, чисто. Не берді екен бізде? Ё-моё, достар, мына қараңыздар. 33 редстоун, тағы изумруд, алмаз, алмаз емес, алтын, короче. Сондай беріп жатыр. Короче, мына 64 жинап қалған, оның бәрін лақтыра салу керек қой, ше. Керек емес, мынаның бәрін лақтыра салу керек. Мынаның бәрі керек емес, мысалы. Мына гүлдерді, гүлдер қалды, короче, лақтырамын болшы. Керек емес, кәдімгі гүлдерді. Болды, нормально. Редстоунды алып ал. Изумруд, 5 изумруд бар екен. Мынаны алып ал. Мынаны алып ал. И мыналарды алып алдым ғой, иә. Мыналарды бітті. Бітті. Заттар қалып қояды екен, енді астына қарай түсіп кетпей ма? Астына қарай түсіп кететін шығар деп едім ғой, достар. Қалып алына береді екен, короче. Бәрібір. Ё-моё. Аттан да алас кетті. Не, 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 не. Өл. Іште. Достар, короче, қараңғы кетші, қараңғыда қызық емес ка. Таң атсын, сосын үйден ағыстырайық, мен өзім выживать ете берейін. Достар, короче, таң атты, азан болды, короче. Мынадай амбал бір нәрсе шығып кетті. Не анау? Мынандай, короче, сондай болып кеткен. Дәу. Не істеп жүргенін. Шошып кеттім мен. Қақып қалса өлтіріп тастады. Неше өлтіріп өледі ғой. Не, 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 не. Қанша тез лашылыс. Қазір кеттік, ағаларын жалғастырамыз. Нақ менде сиыр миырлар шықпай жатыр. Чисто тас қауын шығып кетті ғой. О, достар, қараңыздар, маған қанша зат жасауға болады, күшті заттарды. Достар, ағаш жоқ па? Опа, міне ағаш бар екен. Ағаш бар екен. Пофиг, бәрі қандай ағаш болса да. Как раз ағаш керек еді маған. Жақсы болды. Адам былай қарай. Мындай ағаш, анадан қарай андай ағаш болды, короче. Короче, көресіз, ананың бәрінше достар бүйтіп мыналарды сындырып алу керек қой бүйтіп. Алма түседі, болмаса андай ағаш кесті. О, міне түсті. Айтқаным дәл сол түсті ғой біреу. Асықпай істеу керек, достар. Міне тағы біреу түсті. Міне. Бүйтіп дұрыстап сындырып сындырып аламыз. Достар, не істеп жүргендер білмеймін, анау нелер екен. Вот біреу түсті шетінен. Өзімен жоғалып кете береді негізі. Мен сіздерге ойланып қоюым керек қой. Өзімен жоғалып кетеді. Давай, арасында болса өзімен жоғалып кетеді, короче. Мына жер негізі бекер істедім сондай қылып, ә. Или бір-ақ жер отыра тұра берсін. Бәрі бір-ақ жер отыра берсін. Бәрі сындыр-сындыр түсе беру керек, достар. И өзі кете береді. Өзі сынып кете береді. Ей, өзі сынбай ма? Негізі сыну керек та? Негізі Майнкрафттың несі бойынша сыну керек па? Бір жақтан 36 жасалады екен, жасап алайын. Вот міне. Короче, бүйту керек қой. Бүйтіп мына шетін ғана мындай қылайын да. Ай, алсайшы. Короче, бүйтем, бүйтем да. И былай қарай кетемін ғой. Былай қарай. А, жоқ, или. Жоқ, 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 достар, бүйту керек. Сындаршы, не істеп тұрмын. Короче, бүйту керек қой бізге. Мына мындай болып тұра берсін. Мындай болып тұра берсін да. Мына мен істеп кету керек, короче. Бүйтіп әкелем. Бүйтіп әкелем да. Бүйтем да. Мияғын мындай мен. Короче, пофиг істеп жатырмын ғой. Түрлі түсті қылып ше. Мына түрлі түсті қылып отырмын ғой. Бүйттім ғой енді. Енді мияғын мындай қылсам. Е, бәрі негізі осындай қылып кете бергім келіп тұр. Бүйт ағаш оған. Мындай қылып кетуді біліп тұрмын. Кетші, ей. Мә, қанша сүйкімді сүйкімді ғой. Бірақ сүйкімді емес те анау. Түрі қорқынышты, бір әйтеуір ыңғайсыз түрі. Мына жақтан палкалар шабады бізде. Бәрін сындырып көрейін. Бір нәрсе бере ма маған, беріп жатыр ма? Дым беріп жатқан жоқ қой. Әлі бір штук алма да түскен жоқ. Андай ағаштан, короче, менде бесеу бар екен, нормально, екі ағаштан бесеу түсті. Е, мен мындай жерді мындай қылып тастаппын ғой. Қай жерде ұмытып қалдым. Ой, мына жер ғой. Мына жер, иә, по-моему. Бұл жерін всякий көріп жүрейін. Көріп жүрейін дегенде көретін дым жоқ қой. Жақтан бір кирка салу керек қой. Железный кирка салу керек. Иә, иә, осы жер еді. Е, осы жерді ғана ашып қою керек қой. О, міне су түсті. Жабасын, қайтып сындырасын. Мен әрі қарай Сындыра береміз, короче. Короче, достар, қазір 1200-ге жеткенде ма, 9-шы, ойбай, 4-ші уровень болу керек менде. Сол кезде жалғастырайын, достар. 2000 years Короче, later. Алмазды көрсетейін дедім, алмаз шықты, короче, бізде. Короче, мына автоматический сындырып беріп жатыр. Мына не тауып қойған? Уже инвентарыма сыймайды менің. Сынып жатыр ғой, ема. Өзіме шетін деген, достар, пқач дейді маған ғой. Короче, бүйту керек. Вообще тағы бір сандық қою керек, міне сандық қою керек тағы бір. Очень не кіріп кетті ана. Короче, вообще сандық алу керек та. Мына жерге жоқ. Бісміллә, не мынау? Ойбай, ана құлап кетті ғой. Бір деді бір нәрсе деді. Соны автоматически біраз нәрсе маған не сындырып берген қарасаңдаршы, ема. Дофига зат сындырып берді ғой маған. Короче, ё-моё. Құлап кеткен іс. Енді қайтып бару керек. Короче, достар, міне алдым мынаның бәрін. Мындай заттар бітті, короче. Мындай, короче, ягода берді, кітап берді, и мынадай бір нәрсе. Көп, короче, бочка бар еще. Мынаның бәрін салып тастаймыз енді ішіне. Әйтсе деген, яма. Толып кетті, ана редстоун. Толып тұр. Несі. Кеттік, короче, достар, біз енді 1001 блок болды, енді қазір 1200 блокқа Moments жетіп later. қалдық. Короче, мына жақта 1061 блокқа жеттік. И бір алмаз, мындай не берді? Мындай не мынау? Глина берді, короче. Глинадан кейін изумруд берді, 2 изумруд, и мына жақта нелер берді? Стрела. Стрелка, короче, стрела, стрелка. Біресе, короче, мындай берді. Ой, ой, бүйтеміз, бүйтеміз. Мындай опыт берді, опыт емес, мындай бір нәрсе берді, короче. Бұл жақта жылқыға арналған екі зат берді. Жылқыға арналған екі затын арналған лақтырып тастаймыз. Керек емес, бәрібір по-любому алынып алады, короче. Ешкі факел қойып тастадым, достар, короче. Моттар шықпас үшін. Моттар шығады ғой, по-любому, ну-ка. Ё-моё, Азете, сен жетпеген сен едің, блин, бір қанша жетсең де крипер жетіп. Сол, короче, 1200-ге жетіп алдық, сосын 4-ші уровень жеткізіп қалыстырамыз. Достар, короче, мен мындай қылып тастадым, короче, мешке криперлер шыққанда жарылады да, и мына жерде сандықтардың бәрі жарылып кетті, жаңа бір екі рет, и жиырма тиді да. Мынадай қылып тастадым, короче, мына жерде. Міне. Осындай қылып сандықтарды толтырып тастадым. И достар, мына жақта бізде не шықты білесіздер ме? Қазір көрсетеміз. Міне. Сол заттар шықты ғой бізде. Мынаның бәрін алып аламыз. Изумрудты аламыз, алмазды аламыз. Садақтардың бәрін алып аламыз. Бәрі алпыс штук болады, короче, бәрі. Мынаның бәрін алайын. Достар, бізде арбалет берді ғой. Солар кетті, арбалет берді бізге. И достар, біз енді не істейміз, короче, мына жерде бос сандықтар бар, мына жерде толтырып тастау керек. А жоқ, мен тек жаңағыдай алмаздарды мына жаққа жинап жатырмын, достар. Міне. 6 алмаз бұл, короче, достар, бізде. Енді мына басқа заттардың бәрін мына жаққа салып тастасам болады. Әлі мың екі жүз жеткен жоқпын бағанадан бері. Мына сандықтарды тасып жүрмін мына жаққа. Соған кетіп қалды уақытым. Кеттік, короче. Ары жалғастырамыз. Достар, короче, мына жерде бізде мынандай тағы заттар берді. И капитан боламыз, бүйтеміз, бүйтеміз. Болды, достар, короче, 91 болып тұр. Енді қазір лава шықты. Не шықты? қоса кетейін. А, лава екен осы. Автоматически өзіме сындырып беретін нәрсе осы ау деймін. Ол нағыз лава мынау. Последний блок лава болып шықты ғой. Вот міне. Не шығып кетті, короче, аты қалай еді мынаның? Атын ұмытып қалдым, короче, сондай шығып кетті бір нәрсе. Вообще сынбайтын блок қой, короче. Мына бәрін алып тастайыншы. Мындай блокпен толтыра салмай жерлерді. Мындай болып тұра берсін дейді мына. Кейбір ыңғайсыз болып тұр да, достар, мына кейбір факелдер. Мынаны сосын. Е-мое. Не шығады екен ол? О, жер шықты ғой айтып. Жер шығып бастады ма не? Қайтып жер шығып кетті ғой. Бүйтейік та енді мынаған салайық та мыналарды. А, жоқ, менде алмаздан салуым керек қой. 7 алмаз болды, достар, как раз. Нормально. Мыналардың бәрін мен қысылмай, нелер қала берсін. Мыналар қала береді, короче, мыналардың бәрін мен жаққа салып тастаймыз. Мына тұра берсін, мынаны мешкеге. Қолға ұстап алайын, қазір қоямын ғой жаққа. Желездің бәрін пісіру керек еді, достар. Пісіру желездің бәрі ше. Пісіру керек еді, достар, желездің бәрін дұрыстап. Достар, короче, мешітте бүйтуіміз керекпіз. Мынаны мешітке, мешітке. Болды. Кеттік ал. Шамалы шамалы лакат етіп жатыр да, шамалы. Бұл жақтан там мынандай күректің заты қаласында күрек. Не қалаған есеп тастаған ғой, күрек болу керек еді. Бұл жақта жоқ па? Жоқ, бұл жақта болсын. Прикинь, күрек жоқ екен менде, ә? Бұл жақта істеле ме екен? Көрейін қазір. О, міне күрек істеледі. Күрегімді істеп алайын да, қазан жер. Қайтып не шығып кетті ғой, короче. О, ағаш шығып бастады міне. Жақсы ғой. Енді өйстіп, достар, алмастырып, сындырып ары қарай жалғастыра береміз, достар. Біз бүгінгі видеода, төртінші уровеньге жеттік и мынадай, қойма салдық қой, короче. Қойма салдық, короче, мындай. Вот міне. И мынадай қылып жерін әдемілеп достармен қоршап тастадым. Енді алардың бәрін қазір немен толтырып тастай саламын ғой, ағашпен ше биіктетіп. Мияғы екеу, мияғы да екеу да. Жоқ, мияғы ұзындау кетті ғой сосын ғой. Вот, достар, болды. Бүгінгі видео осымен аяқталды. Короче, осындай не салдық та, айта кетейін. Бәрібір, көкір бәрібір тұр, короче, осындай не салдық. Болды, енді осымен біздің видеомыз аяқталды, достар. Келесі серияда біз үй саламыз, болмаса жерімізді үлкейтеміз. Короче, ары қарай выживаниені ұра береміз ғой, достар. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар.